Қайырлы күн баршаңызға! Ұлы Абайдың 180 жылдығына орай мектебімізде «Біз Абайды жатқа білеміз» акциясы өткізілуде. 4000-нан аса оқушы ұлы ақынның өлеңдерін жатқа оқиды. Республикамыздың барлық мектептеріне «Біз Абайды жатқа білеміз» акциясына қатысуға шақырамыз. Кел, досым, челленджден қалыс қалма! Тамағы тоқты, жұмысы жоқты, аздырар адам баласын. Таласып босқа, жау болып досқа, қор болып қайда барасың? Өтірік сезімін толды ғой, өкінер уақыты болды ғой. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай мақтанба, құмарланып шаттанба. Бес нәрсеге ғашық бол, адам болам десеңіз. Құлақтан кіріп бойды алар жақсы ән мен тәтті күй. Түрлі түрлі ой салар. Әнді сүйсең, мен сүйсең, дүние. Орным қара жер сіз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран мен жүрегіміз болмай ма? Құлақтан кіріп ойды алар жақсы ән мен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, мен сүйсең. Өнерпаз болсаң арқалар сен де бір кірпіш дүниеге. Кетігін таптап арқалар. Қайрат пен ақыл жолдар қашқанға да, қуғанға әділет жаппақ кімде бар сол. Жарасар туғанға. Жасымда ақылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексердім. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Оңды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем, сермедім. Ақ киімді киінеді, ақ сақалды. Соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Желсіз түнде жарық ай, сәулесіз суда дірілдер. Ауылдың шіркін Тереңсай, тасыған өзен гүрілдеп. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын сырын көруге көкірегінде болсын көз. Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық, басың бос, қайғысыз, ойсыз мас күнің, кімді көрсең, бәрі дос. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіңе қолын сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап. Ғашықтың тілі тілсіз тіл, көзбен көрді, ішпен біл. Сүйсер жастар қате етпес, мейлі елен, мейлі күл. Алаң ағаш жапырағы сылып басып өзі өзі, білінбей жердің топырағы, құлпыған жасыл жер жүзі. Қараша мен желтоқсанмен сол бір екі ай қыстың басы. Біреуі ерте, біреуі жай. Ерте барсам, жерімді жеп қоямын деп, ықтырмамен күзеуге отырар бай. Балалық өтті білінбе, жігіттікке келдің бе? Жігітті көпті көрдің бе, кәрілікке көндің бе? Ойы болған сөзді жалған, кімді көрсем мен соны. Бетті бастым, қатты шаштым, тұра қаштым жалма жан. Сор болып сөз қылып қаптайды аспан, көз болып дыңқыл жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Құлақтан кіріп бойды алар әсем әнмен тәтті күй, көңілге кіріп ой салар әнді сүйсең, мен сүйсең. Сыр жоқ, тамағы тоқ, аздырған адам баласы. Осы жұрт Ескендірді біле ме екен? Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүйгіш, қызғаншақ адам екен. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді тіл орамда, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Қуанбаңдар жастыққа, елірме күлкі мастыққа, көзің қайдан жетеді достықпенен қастыққа. Білікте арқасына өрген бұрым, шолпысы сылдыр қағып жүрсе ақырын, кәмшат бөрік, ақтамақ қара қасты, сұлу қызды көріп пе ең мұндай түрін? К Аллаху дорога ведет не из уст. Не трудно любить на словах. Падение сердечное искренних чувств иного не примет Аллах. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртын. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп екі ұртын. Менсінбеуші ем наданды, ақылсыз деп қауыр тұтып, өзгертпек едім заманды, өзімді тымақ зор тұтып. Өлең сөздің патшасы, сөз тарасы, қиыннан қиыстырар ел данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр кетсін айналасы. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Қоса күлуге, бес нәрсеге ғашық бол, бес нәрсеге ғашық бол, адам болам десең. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған. Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең.